Ал мынау Мағжан Жұмабаевтың «Адастым» деген өлеңі. Қазақ әлі адасуда жүрміз ғой. Анау Беломор каналдан каторгадан қайтып келсе, 32-ден қазақ қырылып қалған, қазақ жоқ болып кеткен. Сол кезде жылап жазған «Адастым» деген өлеңі ғой. Алдымда тақтақ қара жол, артымда қалың қазақ ел, кетіп бара жатыр ем. Отсыз, сусыз бетпақ шөл, мың мехнатқа батып ем. Жұбаныш жол біреу ақ, үмітім алтын айдан ақ, сонымен ойды жоюшы ем. Далаға өліп жан салып, әлсін әлсін әлсі ән салып, өлеңдетіп қоюшы ем. Әлде қайдан шу шықты, қып қызыл қан ту шықты, жердің бетін түн басты. Шегір көзді, сары шаш, бәрі тырдай жалаңаш, жан жағымды жым басты. Ән жер, мін жер, жылт жылт оқ, жел ұлиды өкіріп, жындар жалп жалп секіріп, қара жолдан сүрлеу жоқ. Артымда елім бар еді, алдымда жолым бар еді, жол да жоқ қазір, ел де жоқ. Жылама, жынға жалынба, таң атқанша күн де жоқ. Таңымыз атты, тәуелсіздігіміз келді, бірақ бір нұр таңның шапағатын көлегейлеп, бізге тәуелсіздік таңын түсініп көрсетпей тұра берсін. Сәулесі ар сияқты ғой, иә, соншама түнде өмір сүрсе де олар.